Хабарымызды жалғастырамыз. Шыңылтыр аязда шатырсыз қалды. Астанада қатты бораннан шатыр ұшып кеткен 5 қабатты үйдің тұрғындары арқаны қытымыр қысында тоңып отыр. Қаһарлы қыста олар электр пешімен күнелтуге көшкен. Енді көктемде қардың суы төбеден сорғаласа, жағдай тіпті қиындайын деп тұр. Шатырынан айырылған астаналықтармен тілшіміз Ербол Тұрымбет тілдесіп келді. Келдің бәрі, ұрғаны кейін бар, мынаның бәрі крышаны, дескі площадка лақтырып жіберді. Қаңтардың 11 күні болған қатты боран үй шатырының жартысын қопарып тастаған. Қираған кірпіш, сынған ағаш бәрі бытшыт. 5 қабатты үйдің шатыры астан кестен. Дауылдың қуатты болғаны соншалық мынадай ауыр тастарды шатырымен қоса ұшырып әкеткен. Тіпті төбедегі бірнеше бетон плитаның орны жоқ. Осындай қалың мақта үй төбесін жауып жатуы керек, бірақ қатты жел оның барлығын ұшырып әкеткен. Төбеден аударылған қаңылтыр шатыр мына балалар алаңқайына келіп түскен. Абырой болғанда қара суықта бұл жерде ешкім болмапты. Алайда соның кесірінен осы маңайда тұрған 5 бірдей көлік зақымданыпты. Вот зеркала почти вот это все мы изолентой сами все. Арада айға жуық уақыт өтсе де үй шатырын жөндейін деп қол тигізген жан жоқ. Не пәтер иелері кооперативі, не жергілікті әкімдіктен қайыр болмаған. Ал тұрғындар кімнен көмек сұрарын білмей сенделіп қалған. КСК айттық, олар қимылдамайды. Әне міне, енді міне жаңғыр жауатын болып тұр. Жаңғыр жауса, мұныңдың төбесі бәрі құлайды, өрт шығады енді. Үй салқын оранып отырмыз. Тоққа жалғақ қоямыз, обогревательді сонымен жатамыз. Осы үйдің 5-ші қабатында тұратын Анастасия пәтерін электрлі жылытқыштың көмегімен ғана жылытып отыр. Арагідік суықтан кішкентайы жөтеліп қалған. Қатты жел тұрғанда үй суытып 15 градусқа дейін түсіп кетті. Электр жылытқышты мүлдем өшірмейміз. Шатырымыздан айырылғалы бері төбемізде тарсылдағанның бәрі естілетін болды. Енді көктемгі жаңбырда қар ерісе төбемізден сорғалайын деп тұр. Пәтер иелері кооперативі төрағасы болса, апатты жағдайдан кейін денсаулығын сылтауратып жұмыстан шығып кетіпті. Оның орнын басқан бас инженер, бұл табиғи апат, оның салдарымен біз күресуге тиісті емеспіз деп басын алып қашты. Сарыарқа ауданы әкімдігіне хабарлассақ, олар тұрғын үй инспекциясына сілтеді. Олар төтенше жағдайлар комитетінен сол күні дауыл болды деген қорытынды күтіп отыр. Біз емес, сол инспекция келіп жұмыс істеуі керек. Тұрғындар әкімдік өкілдерін сарыла күткенімен олар ұштық үйлер жоқ. Енді бір хабар болмаса, жаураған жұрт шатырын өздері жөндеуге кіріспекші. Ербол Тұрымбет, Саят Тастанов, КТК, Астана.